Ақтөбедегі халыққа қызмет көрсету орталығында жүргізуші куәлігін заңсыз бергендер ұсталды. Белгілі болғандай, бұл істе тұтас қылмыстық топ жұмыс істеген. Қазіргі таңда аталған факт бойынша тексеріс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Толығырақ алдағы сюжетте. Ақтөбедегі мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына полицейлер басып кірді. Әлеуметтік желіде форма киген адамдардың ғимаратқа қарай жүгіріп бара жатқан видеосы лезде тарап кеткен еді. Белгілі болғандай, тәртіп сақшылары жүргізуші куәлігін беруде халыққа заңсыз қызмет көрсеткен ұйымдасқан қылмыстық топтың жолын кескен. Вы способствуете. Просто не скидывают список, но полицейлер ұйымдасқан қылмыстық топтың әрбір мүшесінің қылмыстық рөлін растайтын заттай айғақтарды тәркіледі. Заң бұзушылардың жұмыс схемасы жақсы ойластырылған. Жасырын бейне камералардың көмегімен виртуалды көмекші компьютер экранынан тест сұрақтарын көріп, құлаққа барқылы дұрыс жауаптарды айтып отырған. Осындай көмектің арқасында клиенттер емтиханды небәрі 15 минутта тапсырып шығыпты. Күдіктілер атқарған қызметтері үшін 200 мың теңгеден алып отырған. Полиция қызметкерлерімен жалдамалы пәтерді тінту барысында 6,5 миллион теңге мен 2000 доллардай ақша тәркіленген. Ұйымдасқан қылмыстық топтың құрамында қанша адам болғаны және олардың қанша уақыт әрекет еткенін полицейлер әзірге нақтылаған жоқ. Аталған факты бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Атышулы істен кейін азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы арнайы операция кезінде олардың қызметкерлері емес, биометриялық жүйені жүргізетін жеке компанияның қызметкерлері ұсталғанын хабарлады. Мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы қызметкерлерінің өздері де осындай заң бұзушылықтармен күресіп келеді. Мәселен, жыл басынан бері жүргізуші куәлігін алу үшін теориялық емтихан тапсыру кезінде техникалық құралдарды пайдаланудың 200 дерегі тіркелген. Юрнур Изимов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабрев, ТДК Ақыр Егітілер арнасы, Ақтөбеден.